Бүгін қажетті құрал саймандарын сайлап, бастау кәсіпорнының лаборатория мамандары Алмарасанға жол тартты. Негізі бұл күнделікті жасалатын жұмыс, бірақ осы жолы Бұқараға бұлақтан ағатын судың құрамын талдап көрсетпек. Өйткені тауға қыдыруға келгендер ерен санамай көшедегі шүмектен жиі су ішеді. Ал оның құрамында адам денсаулығына зиянды элементтер болуы мүмкін екенін ескермейді көбі. Химиялық тұрғыдан қарайтын болсақ, тиісті нормалар сақталған. Алайда бұл ішетін ауыз су емес. Сондықтан адам ағзасына зиян деп саналады. Сүзгіден өтпеген судың сапасына ешкім кепілдік бере алмайды. Онда ішек таяқшасы болуы ықтимал. Бізге келіп түскен Алмарасандағы бұлақтан алынған су ішуге бактериологиялық тұрғыдан жарамсыз деп танылды. Оның құрамында белгіленген нормадан артық зиянды заттар бар. Оны тек қайнатып ғана ішуге болады. Сонда ғана рұқсат етіледі. Арнайы мамандар көпшілік таудағы бұлақ суынан емес, керісінше тұрғын үйлерге тартылған судан ішуге кеңес береді. Себебі қалаға кететін ауыз суы күн сайын тазартылып отырады, әрі сапасына үздіксіз бақылау жүргізіледі. Орталыққа тіршілік нәрінің құрамына күмәнмен қараған бір айда 60-қа жуық тұрғын хабарласыпты. Былтыр бұл көрсеткіш 2 есе көп болатын. Айта кетейік, қалаға жіберілетін су үлкен және кіші Алматы, талғар жерасты суы сияқты бірнеше көзге жалғанған. Алматы қаласы бойынша бекітілген су тексеретін нүктелеріміз бар, сол жерлерден аламыз және қалаға негізінен су беріледі ғой, үлкен Алматы, кіші Алматы өзендерінен. Сол өзендерде су тазартатын станцияларымыз бар, сол жерлерде зертханалар орналасқан. Лаборатория мамандары мынандай бұлақтардан ағатын суды ішу денсаулыққа зиян деп отыр. Сондықтан тек тазартылған ішуге кеңес береді. Егер де оның құрамына күмән келтірсеңіз, онда міндетті түрде тексеруге тапсырған жөн. Жадырау Маржан, Мұрат Тайжан, Алматы телеарнасы.